Сынарқын ақы, маға әні жол жүйін де басыз, жол болсын, қайда барасыз? Әмін айтсын, мұнау қазір бұнандай қабар келді, кектен сол 12-сі Мұхаммед пайғамбарымыздың туылған күні ғой. Негізі Ахмет елшіміздің деп айту керек та, біз енді пайғамбарымызға аузымыз үйреніп қалған пайғамбарымыз деп айтамыз. Негізі соңғы пайғамбар болса солай айтылатында, бірақ айналып келгенде негізі Мұхаммед елшіміздің неге? Өйткені онан басқа елші жоқ. Мұхаммед Ахмет елшіміздің туылған күні 12-сі күні. Соған байланысты бір құрылыстар, өзгерістер болу керек деп бір хабар келді маған. Сонан енді шақыру келді. 15 күнде жетерсің деп есептеп отсам, мен 11 күн жолға шықсам, 12-сі күні жұма күні Құдай қаласа Арыстан баба басында барады екен. Сонан енді зікірде біздің бір аққуымызға артынша бірден мынандай хабар келді. Аулақ жетпестің төрінде дейді, Абылайхан көктен жетіп, ақыреттің құдіретін жерден көрсетіп өтер дейді. Яғни ақыреттің құдіреті қандай бұл? Ақыреттің құдіреті көп қой енді, әртүрлі қандай жа, бір айту, мына оқ жетпесте, мына неде шортанында бір ерекше құбылыс болады. Алпамыс батыр дейді, найзасымен қол жинап Арыстан бабаның басында 9000 төрінде өзгеріп өңделетін шұбырында ақ табан жүріп өткен қазақтың жерін келешегіне мөр басылады дейді. Яғни 12-сі күні сол Мұхаммед елшіміздің туылған күні, жарыққа шыққан күні, сол енді қазақтың болашағына, қазақтың енді қалай жүруіне сол аруақтар жиналып, Алла Тағаладан үкім түсіп мөр басылатын күн. Мінекей. Сол күн мен қара есептеген соңғы. Енді ол соған байланысты, енді әрбір жақсылықтың қарсылығы тағы міндетті түрде жүреді. Соған барып қарақұрттың қауіп бар дейді. Қарақұрттар өзіне өзі қоянып, көбейіп ен сол мына жалаңаш жүрген, әруағынан ажыраған, мен әруақтың мына керек жоқ, мен Аллаға тікелей құлшылық жасаймын дейтіндердің бәріне, ол әруақтан ажырағандар ғой. Осыларға осындай түрлі құрттың, әртүрлі аурулардың, егіне суықтықтың осындай белгілері түседі, халық арпалыса бастайды. Құдай қаласа, мінекей осы 9 күн, ене 12 күн үкім түседі. Көптеген мына осы өзің сияқты ізденіп, ата дәстүрін ажырамай, қалайда соны меңгеруге тырысып жүрген Алла Тағаладан бұл жақсылық осы мәуліт айына жақсылық сый келеді. Оттарымыздың басындағы мына көп ауырып жатқан ағайындарымыз болса жазылады. Араздасып былай бір арасында жүрген олардың екі ортасы бекейді. Біреулердің ойлап жеткен армандары болса бір осылар жақсылыққа келе бастайды. Бірақ бұл енді аз ғана, өкінішке орай аз ғана қазаққа түседі. Осыған ойлай біздің елбасымызға да қауіп мінекей. Ертең осы мына үкім басталғаннан кейін елбасымызға бүйректен ұстайды, ауру әртүрлі нәрсе оны аман қала ма қалмай ма белгісіз деп тұр. Сондықтан бұл жерде елбасымыз шын жан аситын болса, мынандай жағдай болған екен да, Мұхаммед пайғамбарымыз соғыстан келгеннен қараса сахабалар әңгімелетіп отырған ғой соғыстан кейін. Ой, сен ай болады, өйтіп шаншытың, тоқ берген сен бүйтіп шаншытың, анан бүйтіп орынды бір-бір мақтап отырсың, сен кереметсің деп. Соны пайғамбар тыңдап тұрып басын шайқан екен. Сендер бір-бірің қабырғаларың сөгіп отырсыңдар деп. Яғни адамды тірі кезінде көп мақтау, асыра мақтау, ол мына өрісіне, жанына зиян келтіреді. Бір жағынан Құдайға теңдес жасау болады да, оны Құдайдың қалауымен ғана болатын нәрсе ғой. Құдайсыз қорайсынбайды деп қазақта сондықтан айтқан. Құдайсыз сен қандай жағдай болсын, Құдайдың ол әрекетімен болады да мейлі. Жаман қылған сен Құдай емес, барлық жақсылық Құдайдың ісінде мүлтіксіз, ешқандай қателік жоқ. Бәрі осы Құдайдың ісімен болады. Сондықтан қазір біздің елбасымыз алып, сен Астананың атын Нұрсұлтан қойып, ананың көшелерінің бәрін Нұрсұлтан қойып, осының бәрі ер болсының арқасында деп, мына жастарға көшеге шығарып, біздің қазақтың қазір қазақ болған Құдайдың емес, елбасының арқасында деп айтқан, осының бәрі Құдайға теңдес жасау, бұл біз сол мына Нұрсұлтанды тезірек ақыретке көрге тығуға осы жасап атқан амал болады. Онан дұрысы қателіксіз пенде болмайды, жаңылмайтын бас болмайды, сүрінбейтін тұяқ болмайды. Қазір рухани тұрғыда біздің Нұрсұлтанның қателігі шашынан көп болып тұр қазір. Қателік рухани 27 жылдың ішінде біз керінше, біз ұлтымыздың ұлттық құндылығымыз, потенциямыз, яғни айтқанда нөлге түсті мінекей.
Қайта кеңес үкіметінің қазында қазақтың еркектері қуатты, әйелдеріміз шуақ деді. Қазір әйелдеріміздің бәрі қазір албастыға, көбісі албастыға айналады деп отыр. Перліктен қазір енді албасты бастады. Қатыгездік болады, балаларын тастап кетеді. Отбасын осындай албасты әйелдер көбейді деп отыр. Мінекей осының бәрі мына осы 27 жылдағы біздің теріс саясатының нәтижесі. Бұның бәрі ертең бәрі бұның бәрі анықталады. Ертең жастарымыз бар бетіне түкіретін бат қайтамыз енді қалай да осы жуып шайып осы қателіктерді қалай да осы мүмкіндігінше сол Нұрсұлтан тірі кезінде өзіне соны жаңағы түзеткізген дұрыс та осы. Біздің қазір телефонымызда тыңдалады, бәрі де тыңдалады, барлық нәрсе бүкіл сайт, бүкіл нелердің бәрінде біздің қазіргі осы өндірген қаншама шығындарымыздың өзі ауыл шаруашылығы емес, тіптен мына қаншама нәрсе босқа шығынға жұмсалып жатыр да. Мына терроризммен күрес дегеннің бәрі тек ақша жұмсау болып жатыр. Бәрі мына бір адам соңына оны Әбілязовтың өзіне мемлекеттен осы халықтың ең осы осыдан салығынан қаншама ақша жұмсап жатыр да. Әбілязовтың сыртына аңдытып қойған осының бүкіл сайттарын жаңағы соның өзінде ойлану керек та. Әрбір адам менің өзімді 9-7-8 жылдай соңымда жүрді кінә білер. Сонда олардың айлық төледі ғой. Менің өзім қаншама зиян келтірдім да. Сонда осы ата дәстүрімізді дұрыс болайық деп жүріп, мен соңында қаншама адам аңдып жүрді, телефонын тыңдалып жүрді, жүргенің бәрі солардың бәрі бостан бос айлық алып жүрді. Нешін айлық алды соның бәрі? Қазір қарап отырсаң, бір ғана Алматының өзінде 5000 кінібі бар екен. 5000 ғана жұмыс істейді. Сол 5000 кінібі деген қаратан ол деген бұл әскер ғой. Солар бостан бос тек бір-бірімізді, бір қазақты аңдуға ақша алып отыр да. Сонымен олар енді сол арамаспенен ертең оны қанаяқтан текті болатын екен. Біз қазір осыған жете алмай жатырмыз. Біз мына рухани сауықтыру орталық ашсақ па деген, бірақ оған қаражат жоқ. Соған мына бір жұмылдырса, қасиеттілер, көріктілер сондай мектебін дайындайтын болсақ, ешқандай кінімінде де керек жоқ. Оларға сырға салу да керек. Кімнің арамдығы бар, кімнің қандай бар, біз ашып беретін сондай көріпкелдер дайындаларымыз міне Құран арқылы. Біз осы жерде отырып ақ соларға әр адамға біз соның мінездеме бере аламыз. Сол мінездеме бере алатынымыздың өзін сіздер мына халық осы ел биліктер басқа мынау жалпы халық неге осыны тексермейді да? Шынымен біз соны бере аламыз ба? Бере алмаймыз ба? Сол сияқты мысалы мына кінәбалардың білмейтін таппайтын нәрселерін біз үйде отырып ақ тауып беруге мүмкіндік бар. Оның тәжірибеден өткіздік. Тек бірақ жағдай бар. Бұл жерде халық ниеті бұрылмай тұр. Бұл жерде қазір біздің мазхабымыз Ибліске қызмет жасап жатыр. Біздің тарихатшыларымыз Ибліске қызмет жасап жатыр. Себебі қазақтың ұлттық қуатты құндылығын жоғалтуға кедергі болып жатыр да міне. Қандай да бір амалың қазақтың өзінің тектілігін, ұлттық қуатын жоғалтуға кері әсер ететін болса, сен Ибліске қызметсің, сен соны қостайтын болсаң, шайтанның жамағатысың. Міне осындай болу керек та. Біз қалай да ұлтты өзіміздің ұлттық құндылығымызды қайтадан табу үшін қандай нәрсе болсын, оны ақылмен өлшеу керек та, оны ғылыммен өлшеу керек. Қазір ғылым дегеннің не екенін халыққа біз түсіндіре алмай жатырмыз да. Ол ғылым деген ол білім емес. Ғылым деген ол адамдық. Ғылым деген сенің жаныңды өсірмейтін болса, ғылым деген сенің ауруыңнан құтқармайтын болса, ғылым сенің ақылыңды өсіріп, сенің кегіңнен мына қасиеттерің меңгермесіне ол ғылым емес. Қазіргі біздің бүгінгі өмірімізге қызмет етпейтін болса, біздің мына ауыр сұрқаудан, біздің мына халық осындай азаптан құтқаруға, біздің жерде осы жерден көктен түсіріп өнім беруге қызмет етпейтін болса, ол дін емес біздің ұстап жүргеніміз өнеке. Әр адам ол қазақтың бір жалғызы. Әрбір қазақ мінекей ол құндылық. Соның ішінде тұрған тығыл ақпараттар бар. Оның артында тұрған ел тұр. Қаншама жеті ата аруақтар тұр мінекей. Осының бәрін біз енді бұның бәрін болмаса да мүмкіндігінше осындай бір ел болу үшін біз өлілерді риза қылуымыз керек.